Өзбекстан Республикасының астанасы Ташкент қаласы. Талай тарихи оқиғалардың ордасы болған бұл жерде өткен ғасырдың 20-30 жылдары қазақтың интеллигенциясы көп шоғырланған болатын. Ұлы тұлғалардың табанының бірі басылған сол кісілердің жүрген жерінде Ташкентте жасағаным өзім мақтан тұтамын. Өткен бұл жерде Тұрар Рысқұлов, Мағжан Жұмабаев, Мұхтар Әуезов, Сәкен Сейфуллин сияқты тағы басқа ұлы тұлғалардың барлығы осы жерде болып, тұңғыш рет осында шыққан Ақжол газетінде, Еңбек газетінде, тағы басқа журналдық газеттердің барлығында қызмет атқарып, өздерінің ұлылығын да сипаттаған. Қазір бұл шаһарда қазақтың 21 ғасырдағы ұрпақтары өмір сүруде. Халқының рухани құндылығына қашанда құрметпен қарайтын қандастарымыз көршілес елдің топырағын басып, ауасын жұтқанымен, бұл жерде бабаларының биік рухы мен кейінгі ұрпағына қалдырған үлкен аманаты жатқандығын жақсы біледі. Сондықтан көршілес елде тұратын ағайындар алдымен туған тілін жоғалтпауды мақсат етеді. Бұған дәлел қазіргі таңда Өзбекстанның 5 жоғарғы оқу орнында қазақ тілі мен әдебиеті бөлімдері ашылған. Ана тілдің абыройын аспандатқан Нұрлы жол атты мерзімді басылым ел егемендігін алған жылы ашылған екен. Оның жарыққа шығуына Өзбекстан Республикасының мәдениет қайраткері профессор Қалдыбек Сейдановтың еңбегі зор болды. Кешегі аға буын өкілдерінің ізін жалғаған жазушы, ғалым осы мемлекеттегі қазақ мектептеріне арналған бірнеше оқулықтың авторы. Ол қазір Ташкенттегі жоғарғы оқу орнында түркі және шығыс халықтары әдебиетінен дәріс береді. Ең бастысы, өз ұлтының болашағы туралы қолының қаламын сүрмей жазып келе жатқан қандасымыздың өмір жолы жастарға өнеге, халқы үшін еткен еңбегі орасан зор. Мың 1963 жылдан күні бүгінге дейін, 50 жыл бойы екі халықтың достығын, әдеби-мәдени байланыстарын ғылыми тұрғыдан зерттеп келем. Дәл қазіргі күнге дейін 580-нен астам мақала шығардым. 22 ғылыми зерттеу еңбек жаздым. Және 4 томдық таңдамалы шығармалар жинағымды жарық көрсетіп, оқырмандар ұсындым. Бәрі де жылы қабылдады. Мен енді 50-ді еңсеріп 60-ты алқамдаған кезде ақындыққа да ден қойып, Абай атамызда мезгілін ертеңінен кестермедім дегендей-ақ, мен де сол ері жете бастағанда қалам алып, ақындыққа да ден қойып, бірнеше жинақтарымды да шығардым. Өзбекстанда ғұмыр кешіп жатқан ағайындарымыздың барлығы да ілім, білім іздеген. Ғылым жолында айтулы табыстарға қол жеткізген көзі ашық, көкірегі ояу жандар. Бәкір Серікбаев, Ташкенттегі ирригация және мелиорация институтының профессоры, техника ғылымдарының докторы. Ол бірнеше оқулықтар мен 200-ге жуық ғылыми методикалық еңбектер жазыпты. Жарты ғасырдан астам уақыттан бері өз кәсібінің білгірі атанған Бәкір Серікбайұлы гидромелиорация саласында ғылыми еңбек қорғаған тұңғыш қазақ. Мен біріншілер болып сол ғылым жұмысында жерді мелиорациялау, суару жөнінде де Қазақстанда бірнеше жаңағы ғылыми жұмыстарды Алматы облысы, Жамбыл облысы, Қызылорда облысы, Оңтүстік Қазақстан облысыларында жүргізіп, соның нәтижесінде мен 1988 жылы Москвада докторлық диссертацияны қорғадым. Тұңғыш Қазақтан шыққан жаңағы гидромелиорация бойынша докторлық ғылыми дәрежені алдым. Жастарға жаңа технология бойынша дәріс беріп жүрген ұлағатты ұстаздың шәкірттеріне беретін өмірлік тәжірибесі мен айтар ақылы аз емес. Әсіресе егінді тамшылатып суару әдісімен дамыған елдердің озық технологиясын меңгеруді әрбір лекциясында айтудан жалықпайтын Бәкір Серікбайұлының ғылымға қосқан жаңалығы барша қазақ үшін үлкен мақтаныш. Менің ғылымға қосқан жаңалығым ең үлкені сол сточные воды дейді, соларды бірінші рет СССР да бірінші рет мен
жаңағы соларды қолдану, суаруға қолдану мәселесін бірінші көтерген. Соның ішінде 2004 жылы Халықаралық академияның академигі болдым. 2012 жылы сол академияның лауреаты болдым. Менің шәкірттерім бүгінгі күнде Өзбекстан, Қазақстан, Тәжікстан, Қырғызстан және Россия мемлекеттерінде үлкен ғалым, үлкен мемлекет басшылары, үлкен жаңағы маман болып халыққа қызмет етуде. Тәрбие тал бесіктен деп заңғар жазушымыз Мұхтар Әуезов айтқандай, өзбек жерінде тұрып жатқан қандастарымыздың ұлт ретінде ұлықтап отырған басты мәселесі жас ұрпақтың бойына қазақтың салт санасын терең сіңіріп, оларды ұлтжандылыққа тәрбиелеу. Осыған орай Науаи мемлекеттік педагогикалық институты шет тілдер факультетінде қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасы жұмыс істейді. Ал атажұрттан жырақта жүрген ағайындарымыз аталмыш жоғарғы оқу орнында мәдени шараларды жиі ұйымдастырып отырады екен. Науаи мемлекеттік педагогикалық институтында білім алып жатқан қазақ жастары елі ардақтаған ақын жазушыларымен кездесіп, олардың жауһар жырлары мен тағылымды әңгімесін тыңдауға ерекше құштар көрінеді. Атамыз қосылады қалтарыстан, бірінен біреуіне сал тауысқан, қазақ боп, өзбек болып бөлінгенмен, біз барып қосыламыз алпамыстан. Екелде биік мақсат бір тұстарман, Құдайым сақтай көрсін қырқысқаннан. Ташкент боп, Астана боп бөлінгенмен, біз барып қосыламыз Түркістаннан. Егер тілім ертең жоғалатын болса, мен бүгін өлуге дайырмын деген екен ана тілінің тағдырына алаңдаған дағыстандық ақын Расул Гамзатов. Ал туған тілдің тек биікте болу үшін бойындағы қажымас қайратын, қолындағы қаламын қару ететіндер ол қаламгерлер қауымы. Өйткені көркем тілі мен тарихын, эпостық жыры мен аңыз жырларды жаттап өскен қазақ үшін ана тіліміздің орны бөлек. Біздің Өзбекстандағы қазақ әдебиеті өте бай әдебиет. Өйткені бұл әдебиеттің басында жаңағы біздің үлкен тұлғаларымыз Төлеген Айбергенов те тұр, Өмірзақ Қожамұратов та тұр. Содан кейінгі мына 30-шы жылдардағы қазақ әдебиеті болған. Сол қазақ әдебиетінің негізі осы жерде қаланған. Мәселен, Мұхтар Әуезов, Мағжан Жұмабаев секілді азаматтарымыз осы жерде еңбек еткен. Енді бүгінгі күнде қазақ әдебиетіне қандай үлес қосып жатыр сырттағы қазақтар? Сырттағы қазақтар да өзінің әдебиетін жаратып жатыр. Бүгінде Өзбекстан жазушылар одағы жанында қазақ әдебиеті кеңесі жұмыс істейді. 50-ге жуық жазушы мүшелікке енген қаламгерлер кеңесі ұлттық мүддеге бағытталған шығармаларды республика деңгейінде жариялап отырады. Бұл осындағы қандастарымызда рухани жағынан демеу бағытында атқарылып жатқан ізгі жұмыстары. Сондай-ақ, дүние жүзі қазақтары қауымдастығы соңғы жылдары Өзбекстандық қаламгерлерінің біраз еңбектерін жарыққа шығарған көрінеді. Бұлар өзінің қаражатына және дүние жүзі қазақтар қауымдастығы Талғат Мамашев ақсақалдың тікелей ықпалының арқасында осы жерде бірнеше адамдардың кітабы шықты. Және өзбекстандық қазақтардың поэзиялық шығармалары шықты. Соның үшін ол кісілерге өте үлкен рахмет айтамыз. Қазақтың ұлттық киімдері, қолөнер бұйымдары бұл халқымыз қастер тұтқан бабалардан мирас болып қалған асыл қазынамыз. Сондықтан Өзбекстандағы қандастар тамыры тереңде жатқан бай мұрамызды көздің қарашығындай сақтап келеді. Әйел аналардың қолынан шыққан мына ою өрнектер, кешегі ақ жаулықты аналар тұтынған тұрмыстық бұйымдарды еріксіз көз алдымызға әкелгендей болды. Қазақ халқының
салт санасы мен әдет ғұрпының жоғалмай ғасырдан ғасырға жетіп отырғандығын осындай үрдістен аңғаруға болады. Бабалардан қалған дәстүрді әрі қарай жалғастыру мақсатында Науаи облысында белсенді арулардан тұратын мәдени орталық жұмыс істейді. Ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп отырған аналар түрлі мәдени шараларды ұйымдастырып, талабы биік жастарды қанаттандырып отырады екен. Осы алтын бесікті оқыған кезде өздеріңізді өзіңіздің алдан қалуыңыз керек. Біреудің жәрдем қалмай Науаи қаласында әйел қыздар өнер саласына, мынау қазақтың салт дәстүріне өте бай. Кез келген қазақтың үйінде мәселен қазаны қайнап, бесбармағы, қазы қартасы деген сияқты, немесе күнделікті өмірде өз отбасыларында тігіспен, өнермен, киізбен, тіпті сол киіздің өздері өз қолымен еңбек етіп, яки болмаса оның өрнектерін салуда үлесі бар деп білемін енді. Үлгілі әйел қыздарымыз, әжелеріміз көп, біз үнемі солардан үлгі аламыз. Сондай әйелдердің ортасында жүргенді мақтан етемін. Әйел күлсе, бүкіл әлем күлгендей, жүректерге нәзік нұрлар енгендей, жүргенінде іздерінен гүл өніп, гүл көктемде ілгерілеп келгендей, күл саузынан будақ түсер гүл деп айтылған ертегілер есімде. Ал ендеше сыйлаңдаршы ғажап гүл бір-біріңе, күлкі арылмай езуден, перзент үшін күш қайраты қажымас деген бар ғой, асыл әйел айнымас. Жинап керсең, бар ғаламның шаттығын әйелдердің күлкісіне арзымас. Сырт елде жүрсе де адал еңбегімен көзге түсіп, ел құрметіне бөленген ардақты жандар аз емес. Солардың бірі ақ қалатты Абзалжан Бостан Әбдікәрім қызы. Мамандығы дәрігер, қандасымыз көп жыл осы салада абыройлы еңбек етіп, аудан мен ауылда халық қалаулысы атаныпты. Осыған қарабақ алыстағы ағайынның өз ұлтының мақтан тұтар азаматтары болып отырғандығын байқайсыз. 3 рет облыс депутат, районы депутат, ауыл совет депутат сайландым. Әлде де депутатпын. Енді қажырлы еңбектің арқасында бұл жерде азаматтарымыз, мысалы қазақ азаматтарымыз Өзбекстанда жүріп беделді қызметте көпшілігі бар. Менің өз басымда сол кеше жақын 11-ші жылы отличник здравоохранения медалін алдым. Ол да еңбектің арқасында, қажымас қайрат дегенде. Қазақ деген атымызды биікке көтеріп жүрген тағы бір ағайын туралы айтпай кетуге болмас. Өйткені бұл кейіпкер Өзбек еліндегі ең құрметті атақты омырауыны таққан республикадағы жалғыз қазақ. Тамды ауданында көп жыл шопан болып еңбек еткен Серікбай Сағатовқа Өзбекстан қаһарманы деген жоғары марапат берілген екен. Шаруа бағатын мал баққаннан кейін қиынды да болады, мұның ащы түсті болады, қиынын да көресің, мұның жақсысын да көресің. Бәрі болды. 40 жыл Өзбекстанда минет қылып осы жерде шаруаларда не болып, Өзбекстан президентіміз минетімізді, еңбегімізді тақтап, маған 2000 жылы Өзбекстан қаһарманы деген медалін берді. Содан бері осы не болып, президентімізге рахмет, біздердің минетімізді, немізді еске алып, бізді Өзбекстанның ең жоғары наградасымен наградтап отырған рахмет дейміз. Білікті бірді, білімді мыңды жығар деген қанатта сөз қазақ деген дана халықтың еңбек қорлығын тағы бір дәлелдесе керекті. Осы орайда ұлтымыз үшін үлкен мақтанышпен айтар тағы бір қандасымыз туралы әңгіме қозғамақпыз. Бұл мұнай газ саласының білікті маманы Тасболат Лепесұлы Бабажанов. Өзбекстандағы ең ірі мемлекеттік кәсіпорынды 45 жылдан бері басқарып келе жатқан ол өз ісінің нағыз білгірі десе де болады. Сөзге шорқақ, ал іске келгенде қол астындағы қызметкерлерінен жауапкершілікті қатаң талапты ететін Тасболат Бабажанов көпті басқару үшін аса үлкен тәжірибе керектігін айтады. Басшы болу үшін біріншіден өзін аямау керек жұмыстан. Екіншіден, кім үлкен, кім кіші оған қарамай, сол керек жерде құрметін жайына қойып, басты көтеру керек.
Бірақ бағана гердейіп, ешкімге қарамай жүру ол онан басы шықпайды. Керек болса қатталап қылу керек. Керек болған уақытта жәрдем беру керек. Керек болған уақытта өзің істеуің керек. Керек уақытында біреуді істетуді білуің керек. Мен қазір бірден келіп басшы бола салдым, бара жақсып кетті десек ол өтірік болар. Ең қиын жылдар сол бағанағы мамандықты игеру үшін сол жұмыстың несін білу, негізін білу. Ona kitapқа қарап емес, көз алдына модельді келтіре білу. Сонда ғана жұмысты адам жақсы білсе болады. Бұның үшін бізде мына дала дейміз, далада. Кабинетте емес. Кемінде 8-10 жыл істемеген адам бұл мамандықты игере алмайды. Атажұрттан жырақта жүрген ағайындар еңбек сүйгіштік арқасында сол елдің құрметіне бөленіп жүргендігін көргенде кеудемізді қуаныш кернегендей болды. Өйткені тарихи отанынан алыстағы әр қазақ жат жердің топырағында ауызбірлік пен ынтымақта ғұмыр кешіп жатыр. Олардың бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бір шаңырақ астына бірігуіне Өзбекстандағы қазақ мәдени орталығы ұйытқы болып отыр. Халқымыздың салт санасы мен әдет ғұрпын, тарихы мен мәдениетін дәріптеу мақсатында 1992 жылы қоғамдық ұйым құрылған болатын. Аталмыш орталық халқымыздың тарихын сақталып, мәдениеті мен әдебиетінің көкжиегі кеңеюі үшін жауапты жүк арқалап келеді. Республикалық Нұрлы жол газетесі шығады. Аптасына 3 рет. Бұл кабинет министрдің қасында жоғары кеңеспен біргелікте. Ал облыстарда, райондарда газет шығып тұрады қазақ тілінде. Ал мынау теледидарымызда Өзбекстан ұлттық теледидарында бірінші каналында Дидар деген қазақша программамыз бар. Ол араб тілде шығып тұрады. Радиода да бар осындай қазақ программасы. Ал біздің келешекте өзіміздің жоспарымызды осы қазақ мәдениет орталығында бір телеканалын ашсақ деген бір жоспарларымыз бар. Енді бұны ол енді келешекте көрсетіледі. Ал тағы да бір қуанышты айтылатын жағдай, қазіргі уақытта біз мынау кабинет министрдің қаулысын шығарып, біз мынау республикалық ұлттық қазақ драма театр мәселесін құру, соны жағы бір үлкен бір мәдениет сарайын соған ұйымдастырып жатырмыз. Өзбекстан Республикасында біздің елдегі Қазақстан Халқы Ассамблеясы сияқты әр халықтың басын біріктірген көп ұлттардың мәдени орталығы жұмыс істейді екен. Министрлік деңгейінде қызмет атқаратын бұл институт көрші мемлекетте тұрып жатқан ұлттар мен ұлыстардың бірлік пен ынтымақта тұруы үшін маңызды шешімдер қабылдап, халықтардың бір-біріне деген қарым-қатынасын реттеп отыр. Әр ұлттың өкілдерімен арнайы кездесулер өткізіп, өзекті мәселенің ортақ шешімін шығаруға ықпал ететін мәдени орталық басшылары елдегі ұлттар татулығының артуына қазақ бауырларымыздың да үлкен ықпалы бар екендігін мақтанышпен айтып қалды. Бүгінгі күнде Өзбекстанда 140-тан артық милли мәдени мәркәз бар, национальный культурный центр. Енді мана шу мәркәзләр içinde albatta Қазақ милли мәдени мәркәзләре алагыда орын tutadi. Mana республика miqyosida Республика Қазақ мәркәзе, viloyatlarda 8 ta Қазақ mərkəzi, tumanlarda faoliyat olib borayotgan mərkəzlər bor. Bularning hammasini o'sha maqsadi bitta. Mana shu xalqlarimiz o'rtasidagi shu azaliy va abadiy o'sha qardoshlik, do'stlik, birodarlikni yanada mustahkamlash va O'zbekistonda millatlararo totuvlikni mustahkamlashga hissa qo'shishdan iborat.
Әр қазақ менің жалғызым демекші, өзбек жерінде тұрып жатқан қандастарымыз ұлтымыздың бір бөлшегі. Сондықтан олар өздерінің тілі мен ділін, тарихы мен мәдениетін көздің қарашығындай сақтап келеді. Олар Қазақстанның әлемдік өркениетке басқан әрбір қадамын қуанышпен қабылдап, арқа сүйер елінің амандығы мен жетістігін мақтанышпен айтып жүреді. Мұндай жаңағыдай тірліктер атбасын бұрулар жиі бола берсе келешекте. Біз мәдени байланысымыз күшейе берсе дейміз. Сондай біздің тек қана менің тілегім болмаса керек, бүткіл республикада жасап жатқан бауырларыңыздың тілегі деп ойлаймын.